Ақтауда Маңғыстау Арена спорт кешенінде шағын футболдан қайырымдылық турнир ұйымдастырылды. Сайысқа бас аяғы 18 команда қатысып, өзара шеберлік байқасты. Шара халықаралық дүние руханият қоғамдық қорының ұйымдастыруымен және Ақтау қалалық туризм және спорт бөлімінің қолдауымен өтті. Мақсат мүмкіндігі шектеулі балаларға қол ұшын созу. Толығырақ әріптесім әңгімелейді. Қайырымдылық адам жанының нұры, мейірімділік адам бойындағы асыл қасиеттердің қадірлісі. Бұл бүгінгі қайырымдылық турнирге қатысушылардың басты ұраны. Футбол турнирі басталмас бұрын командалары жеребе тастады. Барлығы 18 команда ақтық сынға шығуға талпынып, жеңімпаз болуға барларын салды. Мүмкіндігі шектеулі жандарға аз да болса көмек болсын деп, біз командамызбен, Өмірзақ деген командамызбен келіп отырмыз. Осындай жарыстарға жиі қатысып тұрамыз. Болашақта да осындай қайырымдылық жарыстары көп болса екен деп тілейміз. Барлық әлемдегі балалар аман сау болсын, ауырмасын. Халықаралық дүние руханият қорына алғысымызды айтамыз. Жарысты алдымен мұнайшы және физтех командасы арасындағы кездесу ашты. Спортшылар 7 минуттан 2 тайм ойын ойнап, нәтижесінде 4-0 есебімен мұнайшы командасы алға шықты. Бүгінгі шарамыз негізі бірден 12 жасқа дейінгі мүмкіндігі шектеулі балаларға арналған. Сол балаларға қайырымдылық көрсету мақсатында, қаражат жинау мақсатында осындай қайырымдылық турнирін шағын футболдан өткізіп жатырмыз. Ең біріншіден балалардың отбасыларына тек қана қуаныш, денсаулық тілейміз. Осы кісілер осындай спорт шараларын ұйымдастырып жатқандарына өте қуаныштымын. Осындай мүмкіндігі шектеулі балаларға көмектесіп, осындай үміт сыйлап жатқандарына рахмет. Осындай шаралар көп бола берсін, жұмыстарына табыс тілеймін. Турнир нәтижесі бойынша үздік командалар анықталып, алғыс хаттар табысталды. Айта кетейік, Маңғыстауда 3 ай бұрын жұмысын бастаған қор көмекке мұқтаж 10-нан аса отбасыға қол ұшын беріп үлгерді. Көбісі кезек күтіп, уақытылы емдеріне қол жеткізе алмай жүргендер. Гүлайна Мерген, Амангелді Тұрахмет, Каспи Ақпарат.